ақтаудағы 15 миллион теңгеге орнатылған қалың қызғалдақ бір айға жетпей сола бастады Пластмас гүлдің сымдары да қауіпті көрінеді осылай деген жергілікті тұрғындар әлеуметтік желге оның суретін жарыса жариялап жатыр үш мың қызғалдақтың үш жүзі сынған мердігер мекеме өкілдері бұл бұзақылардың қасақана жасаған әрекеті деп отыр қалай болған күнде де қаланың көркін кіргізіп отырған гүл бағын жөндейміз дейді